Сәлем достар, бүгін біз таңғы асқа балалардың сүйіп жейтін тағамы корн-дог пісіреміз. Ол үшін 6 штук сосискамызды 2-ге бөліп аламыз. Және сыр керек, оны да видеода көрсетілгендей турап аламыз. Шпажка қажет болады. Шпажкаға сосискамызды және сырымызды түйреп аламыз. Барлығын дайындап қоямыз. Енді кляр дайындаймыз. 100 грамм ұнға 100 грамм кукуруз ұнын қосамыз. 1 шай қасық тоз, жарты шай қасық қант қосамыз. Бұрыш және жарты шай қасық разрыхлитель қосамыз. Араластырамыз. Енді 1 штук жұмыртқа қосамыз. Және 200 мл сүт қосып, араластырып, 1 келкі масса болғанша араластырып аламыз. Майды қыздырып, корн-догты ұнды массаға батырып, кейін панировочный сухариге батырып аламыз. Қысып тұрған майға орташа отта қуырып аламыз. Тез дайын болады. Корн-дог дайын, кетчуппен, соустармен ұсынамыз. Өте дәмді, балалардың көңілінен шығатын тағам. Назарларыңызға рахмет. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар.